Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын мен миға шабуыл жасағым келеді. Ол үшін назарларыңызды демонстрациялық экранға аударыңыздар. Көрдік па суретті экрандағы? Яғни осы экранда көрсетілген сурет бойынша бүгінгі сабақтың тақырыбы қандай және не жайында болады деп ойлайсыздар? Рустем. Предес мастап, фигураларды жасау. Мирас, сіз қалай ойлайсыз, на суретті көріп, бүгінгі сабақтың тақырыбы қандай болады деп ойлайсыз? Крита Макс-та жана көп бұрыштармен жұмыс жасау, көп бұрышты фигуралармен. Иә, дұрыс айтасыз. Олай болса, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көп бұрыштар құру. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын, өткен тақырыпты еске түсіріп алайық. Ол үшін Learning Apps веб-сервисінде тапсырма орындайтын боласыздар. Яғни мен сіздермен байге өткізуді ұсынамын. Тақырыпты жақсы білсеңіз, тезірек жауап беріңіз. Бұл жерде достардың арасында нұсқасын таңдайсыздар. Мына тапсырманы орындайсыздар. Жұмыс кеңістігін жұмысқа икемдеу. Біз біттік апай, болды. Демонстрацияға шығарып көріңізші. Бұл жерде Санжардың командасында қанша студент болды? Бес студент. Кімдер болды? Рустем, Астан, Мирас, Ерлан, мен. Осы жерде мәреге бірінші жеткен, яғни жүлдегер кім болды? Мирас, Санжар, Ерлан. Жарайды, жақсы. Математикалық тілмен айтатын болсақ, көп бұрыш бұл кеңістікте үш немесе одан да көп нүктелер жиынынан құралған жазықтықтың бөлігі болып табылады. Бұл жерде жаңағы көп бұрыштар болғандықтан оның төбелері және оны қосатын түзулері міндетті түрде болады, иә? Жалпы енді көп бұрыштар, яғни бұлардың барлығы программада объектілер деп айта береміз, иә? Жалпы кез келген объектіні бізге трансформациялау керек болады. Трансформациялауды орындау үшін мынадай әрекеттерді орындайды екеміз. Ол позициялау, айналдыру және масштабтау. Бұл позициялау дегеніміз кеңістікте x, y, z осьтер координаталары бойынша өзгерісі болып табылады. Ал айналдыру бұл объектіні x, y, z осьтері арқылы бұру. Ал масштабтау дегеніміз бір мезгілде екі немесе одан да көп осьтер бойынша өлшемдерін өзгерту болып табылады екен. Жаңа тақырыпты бекіту үшін Сократив жүйесінде тест тапсыратын боласыздар. Апай, мен қосылдым. Тағы кім қосылды? Кім қосылды? Қолдарыңыз көтерсеңіз.
әріптестімен қосамын. Тестқа 6 минут уақыт беремін. Ерлан тіркелді. Меруерт тіркелді. Бірінші сұрақ бойынша барлықтарыңыз дұрыс жауап бердіңіздер 100%. Екінші сұрақ бойынша бізде дұрыс жауап бермеген студенттердің саны 3. Бүгінгі сабақ барлықтарыңызға түсінікті болды деген ойдамын. Алған бағаларыңыз Платон жүйесіне енгізілді. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!